Тунисте өткен президенттік сайлауда Тунис Үні партиясының лидері Беджи Кайт әс-Сепси жеңіске жетті. Ол 2011 жылы революция нәтижесінде күйреген режимнің өкілі. Экзит полдың қорытындысына қарағанда екінші турда 88 жастағы саясаткерге халықтың 55% дауыс берген. Ал оның қарсыласы әрі уақытша мемлекет басшысы Мансеф Марзуки 44% астам дауыс жинады. Бірақ Марзуки жеңілгенін мойындамай отыр. Ресми қорытынды бүгін кешке жарияланады. Бұл экс-президент Бен Али биліктен алысатылғаны кейін алғаш өтіп отырған демократиялық сайлау. Айта кету керек, мемлекет басшысы жаңа конституцияға сай шектелген билікке ие. Яғни Тунисте бұдан былай президент сыртқы саясат, әскери жетекшілерді тағайындау тәрізді мәселелерді премьер-министрмен кеңесіп қана реттей алады.